Сәлеметсіңдер ме балалар? Дүниетану сабағын бастаймыз. Сабағымызды бастамас бұрын мына видеороликке назар салайықшы. Аптада бар 7 күн, дүйсенбі мен сейсенбі, сәрсенбі мен бейсенбі, жұма сенбі, жексенбі. Дүйсенбіде моншақты, тіздің қызыл моншақты, сейсенбіде үй ойнап, қонақ қылдым құршақты. Сәрсенбінің сәтінде, сурет салдым сәкіде, бейсенбі күн биледім, қара жорға үйрендім. Қошақанға жұмада, жем-шөп салдым қорада, сенбі күні ертегі, айты әжем әртүрлі. Жексенбі күн қалада, көмектестім анама, кешке жақын таппақты, алтын әкем жаттатты. Өте шықты бір апта, дүйсенбі мен сейсенбі, сәрсенбі мен бейсенбі, жұма сенбі, жексенбі. Видеоролик ұнады ма? Онда не жайлы айтылыпты? Қане ойланайық. Жарайсың балақай. Онда апта күндері жайлы айтылыпты. Демек, бүгінгі біздің жаңа тақырыбымыздың атауы күн тәртібі деп аталады екен. Бұл сабақтан сендер апта күндері мен тәулік мезгілдері туралы білетін боласыңдар, және күн тәртібін құрастыруды үйренетін боласыңдар. Күн тәртібі. Қайсар, тұр деймін. Сағат 8 болды. Біз сағат 8-де тұруымыз керек. Анам солай үйретті ғой. Тұр енді тез. Тұрдым, Кәусар. Таңғы асқа бәліш пісіріп қойыпсыз ғой, анашым. Иә, Қайсаржан, келе қой. Тезірек отырып шайларыңды ішіп алыңдар. Әйтпесе бәліштерің суып қалады. Рахмет, анашым. Бәліш өте дәмді болыпты. Шайларыңды ішіп болған соң, далаға шығып ойнап келіңдер. Балалар, мына сөздерді бірге қайталайық. Мен таңғы сағат 8-де оянам. Мен таңғы ас жемін. Мен таңғы жаттығу жасаймын. Сағат 10-да серуенге шығамын. Серуеннен кейін түскі асқа дайындаламын. Дастархан жасауға көмектесемін. Сағат 1-де түскі ас жемін. Мен түскі астан кейін ұйықтаймын. Сонымен балалар, күн тәртібі дегеніміз не? Ол жайлы білесіңдер ме? Күн тәртібін құра аламыз ба? Әркім өз ойымен бөліссінші. Жарайсың балақай. Күн тәртібі дегеніміз іс-әрекеттерің мен міндеттеріңді, өз уақыттарыңды дұрыс ұйымдастыра білу. Дұрыс құрылған күн тәртібі мектеп оқушысы үшін оқумен қатар демалуға және ойын ойнауға да уақыт табуына мүмкіндік береді екен. Баланың денсаулығы күн тәртібін реттеумен қатар дұрыс тамақтану және уақытылы ұйқыға да байланысты. Сондықтан ата-ана осы мәселені үнемі ескертіп отырса, бала да соған әдеттенеді. Күн тәртібін сақтау маңызды екен балақай. Суреттерге мұқият қара. Неліктен бала ұйықтап отыр деп ойлайсың? Оған қандай кеңес берер едің? Кәне ойланып көрейікші, қандай кеңес береміз? Жарайсың балақай. Біріншіден,
компьютерде ұзақ отыруға болмайды екен. Ал екінші кеңесіміз, компьютер ойын ойнау үшін емес, білім алу үшін қажет екен. Бұл жерде Марат бос уақытын үнемі пайдаланбай, компьютермен ойын ойнауға арнады. Соның нәтижесінде сабағына бара алмай ұйықтап қалды. Ата-анасының уақытылы оятқанына қарамастан ұйқысын қимады. Түнімен ұйқысы қанбаған баланың тәтті ұйқыдан оянып, сабаққа баруға да зауқы болмаған екен. Ұйқы адамның демалу сәті. Түнгі ұйқы кезінде миымыз тынығып, күш жинаймыз. Ұйқысы қанған баланың оқуға да қабілеті арта түспек. Есіңде болсын, балақай. Балалар, кішкене ойымызды жинақтап, ойын ойнайықшы. Тәулік бөліктері атты сөздік ойынды ойнап тастайық. Әр сөйлемнен қалып кеткен сөзді тауып, орнына қоюымыз керек екен. Дайынбыз ба, балақай? Ал ендеше бастайық. Мен бірінші сөйлемді оқимын, ал сендер сол жерде қалып кеткен сөздерді толықтырып маған қайталап бере қойыңдар. Біз таңертең жаттығу жасаймыз, ал түскі ас ішеміз. Қай кезде ол? Жарайсың, балақай. Біз таңертең жаттығу жасаймыз, ал түсте түскі ас ішеміз. Біз кешке тамақ ішеміз, ал жаттығу жасаймыз. Біз жаттығуды қай кезде жасайтын едік, балақай, есімізге түсірейік. Жарайсың, ал таңертең жаттығу жасайды екенбіз. Түнде біз ұйықтаймыз, ал серуендейміз. Серуенге қай кезде шығатын едік? Керемет, жарайсың, балақай. Серуендеуге біз күндіз шығамыз. Таңертең ертеңгілік ас ішеміз, ал ұйықтаймыз. Балалар, ал түнде ұйықтайды екен деп аяқталады екен бұл сөйлеміміз. Күнді күндіз көреміз, ал жұлдызды қай кезде көреміз? Жарайсың. Жұлдызды түнде көреді екенбіз. Балақай, сен демалыс күніңді қалай өткізесің? Күн тәртібі бұл күнделікті сабаққа баратын аптаның 5 күніне арналған. Ал енді демалыс күнді қалай жоспарлаймыз? Қалай ойлайсыңдар? Қане кішкене ойланайықшы. Иә, балақай, демалыс күнін алдын ала жоспарлау қажет. Әдетте оны отбасымен бірге өткізеді. Демалыста әркім ұнататын істермен айналысады. Шуақты күндері табиғат аясында демалғанға не жетсін. Бұл көрініс суреттен байқалып тұр. Таза ауамен тыныстап, пайдалы табиғи өнімдерді жеу адам денсаулығы үшін де пайдасы өте зор екен. Демалыс күнді тек қыдыруға арнамай, ата-аналарымызға көмектесуді де ұмытпайық, балақай. Сонымен бүгінгі сабақта өз мәресіне жетіп қалды. Сабақ басында айтқандай, бүгін біз күн тәртібін құрастыруды, жоспарлауды үйренеміз дегенбіз. Қане бірлесіп күн тәртібін жоспарлайықшы. Ол үшін бізге көмекке күн тәртібі атты сурет келе қойсын. Бұл күн тәртібі 7-8 жасар, яғни 1 және 2 сынып оқушыларына арналған екен. Күн тәртібі, балалар, білесіңдер, таң атқаннан күн батқанға дейінгі уақытта жоспарланады. Таңғы 7:00-де ұйқыдан оянамыз. 7:00 мен 7:30 аралығында таңғы жаттығу, жуыну, төсек жинау. 7:30 пен 7:50-дің аралығында таңғы асымызды ішеміз. 7:50 мен 8:20-ның аралығында мектебімізге барамыз. 8:20 мен түскі 12:30-ға дейін мектепте сабақ оқу және
қоғамдық жұмыстармен айналысуға бөледі екенбіз. Ал мектептен қайту уақыты 12:30 бен 13:00-ді құрайды. Түскі ас 13:00 мен 13:30 арасын құраса, күндізгі демалу, ұйқы 13:30 пен 14:30 аралығын құрайды екен. 14:30 бен 16:00-ге дейін таза ауада серуендеуімізге болады. 16:00 мен 17:30-ға дейін сабаққа дайындалып, үй тапсырмасын орындауды ұмытпайық балақай. Таза ауаға шығу немесе үйірмеге бару 17:30 пен 19 аралығын құрайды. Кешкі ас және теледидар, компьютер қарау, кітап оқу, музыка тыңдау 19:00 мен 20:00 уақыт аралығында болады екен. Кешкі ұйықтауға дайындалу, яғни әжетханаға барып, беті қолымызды жуып, тісімізді тазалау, ал түнгі ұйқы 20:30-да екен. Балалар, осымен біздің сабағымыз өз мәресіне жетті. Сендерге бүгінгі сабағымыз ұнады деп ойлаймын. Егер сабақты жақсы түсінсең, бірінші қуанып тұрған смайликті, ал егер толық түсінбесең, сұрақтар туындаса, екінші смайликті таңда. Ал балалар, келесі дүниетану сабағында кездескенше сау бола қойыңдар.